менің отбасым және беске дейін санаймын. Мақсаты – балаларға бес санымен цифрын таныстыру, сандарды тура және кері санауға үйрету, отбасы мүшелерін сыйлап, қорғауға тәрбиелеу. Қане балалар, барлығымыз жаттық шеңберін жасайықшы. Көтеріліп шаңырақ, оқтары жаншылар, керегелер керіліп, өрімдей боп өрілер, бәріміз жүрсек айналып, киіз үй болып көрінер. Жарайсыңдар балалар. Балалар, біз қандай заттың бейнесін жасадық? Дұрыс айтасыңдар. Киіз үй. Ал киіз үйде кімдер тұрады? Өте тамаша, адамдар тұрады екен. Оларды біз бір сөзбен қалай айтамыз? Өте дұрыс айтасыңдар, отбасы деп айтады екенбіз. Отбасы дегеніміз біздің баға жетпес байлығымыз, біздің ең жақын жанашырларымыз екен. Балалар, бір отбасында қанша адам бар екен, біз санайықшы қанекей. Бір, екі, үш, төрт, бес. Дұрыс, бұл отбасында бес адам тұрады екен. Олай болса, балалар, бүгін біз бес санымен таңбасымен танысамыз. Бес саны тақсын. Балалар, барымыз біріге бірден беске дейінгі білімімізді дамытатын мына бейне баянды тамашалайық. Қазір біздің паровозымыз Шымкент қаласынан Нұрсұлтан қаласына маңызды жүкті тасымалдайды. Ал біз сендермен бірден беске дейінгі сандарды санаймыз. Бірінші вагонға біз бір сиырды орналастырамыз. Бір сиыр. Бір саны. Екінші вагонға біз екі көлікті орналастырамыз. Екі көлік. Екі саны. Үшінші вагонға біз үш саңырау құлақты орналастырамыз. Үш. Үш саны. Үш саңырау құлақ. Төртінші вагонға біз төрт допты орналастырамыз. Төрт доп. Төрт саны. Бесінші вагонға біз бес алма орналастырамыз. Бес. Бес алма. Бес саны. Жарайсыңдар балалар. Қанекей балалар, барлық сандарды қайталап шығайықшы. Бір, екі, үш, төрт, бес. Жарайсыңдар өте тамаша. Енді жүгімізді қайтадан санайық. Бір, бір саны, бір сиыр. Өте тамаша. Екі, екі саны. Бір, екі, екі көлік. Өте дұрыс санадыңдар. Үш, үш саны. Бір, екі, үш, үш саңырау құлақ. Төрт, төрт саны. Бір, екі,
Үш, төрт, төрт, доп. Өте тамаша.